Әйелдер ұсынған жобалар мен бастамалардың бірыңғай базасын құру қажет. Тиісті ұсынысты президент әкімшілігі басшысының орынбасары Айда Балаева жаһандық іскер әйелдер кеңесінің бірінші жалпы отырысында айтты. Жиында гендерлік теңдік мәселесінде сөз болды. Мамандардың айтуынша, қыз-келіншектер тек білім беру саласында ғана емес, саясат пен кәсіпкерлікте де басшылық қызметті алып жүре алатын дәлелдеді. Елдегі шағын және орта бизнесте басшы әйелдердің үлесі 40%-ден асады. Дүниежүзілік экономикалық форум ұсынған гендерлік теңдік рейтингінде Қазақстан 80-ші орыннан 65-ші орынға көтерілді. Сөйтіп, Словакия, Чехия және Польша сынды Еуропа елдерінен көш ілгерілді. Полагаю, что Астана станет новым центром. Астана инвестиция таратудың жаңа орталығына айналып, іскер әйелдер қатысатын халықаралық нарықтарға үлкен мүмкіндік ашады деп ойлаймын. Ең алдымен қыз-келіншектердің бастамаларын тіркейтін бір тұтас база құру керек. Тәжірибе алмасып, кәсіпкерлік аясын кеңейтеміз. Жаңа ұйымдар мен қауымдастықтардың пайда болуына ықпал етеміз.